қазір шымылдық жабыл керек, үміткер күтіп қалды. Шымылдық жабылды, бұл әңгімеден кейін қайсың үміткер маған келді деп айталасыңдар. Қызық. Ең қызығы қазір үміткер Арайды таңдаса, мә, қызығы сол болады. Арай, дайынсың ба жалпы үміткер қазір келсе? Дайын емесің ғой деймі, ә? Дайын емес сияқты. Ақбота, сен дайынсың ба саған келсе? Жауабын экраннан көрейік. Қошемет деп қояйық. Аружан, үміткер бүгін сені таңдады. Кеше ғана сыйлық келген еді. Жуырда деген. Бүгін үміткер келді. Кездейсі оқтық па? Бәлкім сол жігіт келіп қалған шығар деп ойлаймын енді. Бәлкім сол жігіт. Егер шынайы сол жігіт болса, жаңағы тор ішіндегі жүректің құпиясының жауабын білетін сияқтымыз ғой. Қызық емес пе саған? Негізі өзіме өте қызық, бірақ екеу екі түрлі жігіт деп ойлаймын. Екеу екі түрлі. Егер сол жігіт болып шықсаш? Көре жатармыз енді. Көре жатармыз. Аружан жаңағана кәдімгідей қолым бүйтіп, мен емеспін деп жаңа құндыз айтты ғой. Мына жерде екі ақ қыздың зиянды әдеті жоқ, қалғандардың бәрінікі бар дегенде мына шырпыр болып кеттің ғой мына жерде. Иә, тиіп кетті жаңа екі ақ қыз ғана. Кальянщик пе зиянды әрекеттері жоқ деп жатты ғой, кіммен Динара мен Айдананы айтып кетті. Өзіме жарнама жасап жүрейін, иә. Менің де зиянды әрекеттерім жоқ, иә. Иә, құндыз айтып отыр, Аружанды ұмытып кетіппін ғой, иә, негізі сол тізімде бар деп. Бұндай жерде ұмытпау керек. Арайлым, жинал енді, жарайды. Түсінемін, көңілің босап отыр, бірақ енді үміткерге кішкене кезек берейік. Үміткер де ерекше. Келіңіз ортаға. Шошып кеттің ғой. Ассалаумалейкум, жайғасыңыз, отырыңыз. Амандасып қояйық сізбен. Қош келдіңіз. Бұндай шақтайды шымылдықтың қажеті бар ма? Танысайық. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Өте қонақтың қатты негізінде. Мына жерде жаман ұрыс болатыр. Қашып кете жаздадым деп отыр ғой, бірақ неге жасырып отырсыз өзіңізді? Енді бір жағдайларға байланысты түрімді көрсетуге болмайды. Көрсете алмаймын. Түсінікті. Аружанға келіпсіз, құрғол емес, байқап тұрмын. Аружан, дауысы қалай? Қорқынышты. Қорқынышты. Қорқпа, қорқпа. Әзірше қорқпай қой. Жалпы, шынымен де құдай ау. Маған микрофон керек сияқты. Жалпы, шынымен де ерекше үміткер сияқты болып көрініп тұр маған, Аружан. Жуырда деген сыйлық келді жақында. Сізден келді ма? Жуырда деген сыйлық келді ғой Аружанға жақында. Сізден келді ма? Менің сезімім тәуелсіз. Менің сезімім тәуелсіз дейді. Түсінікті. Жарайды, Аружанға кезек берейік енді, менде сұрақ жоқ әзірше. Негізі үміткер қабылдамағалы ұзақ болды, қобалжып тұрмын. Үміткердің дауысынан да бір қатысушылардың арасында дау болғасын, бір атмосферасы өзіме беріліп кетті де. Қатты қобалжып тұрмын, есіміңізді айтып кетсеңіз. Есімім қазірге Алмас бола берсін. Уақыты келгенде шынайы есімімді айтармын. Әзірше Алмас дейік, уақыты келгенде шынайы есімімді айтам дейді.
Жасыңыз нешеде? Жасым 23. Жалпы менің талаптарым 24-тен бастап. Естілмейді. А? Естілмейді мүлдем. Негізі менің талабым 24-тен бастап қабылдайым деп едім. Енді бір жарты жылда, бір жылда 24-ке толып болып түстігемес шығар. Бір жылда тұрған ештеңе жоқ сияқты деген сияқты. Осы жылы 24-ке толатын сияқты ғой. Жалпы жұмысыңыз жайлы айтып кетсеңіз, өзіңіз жайлы. Жұмысым мүлдем жоқ негізінде. Бір жағдайларға байланысты жұмысқа да кіре алмаймын. Жұмысым жоқ негізінде бір жағдайларға байланысты жұмыс атқара алмаймын дедіңіз, е? Жұмыс істей алмаймын бір жағдайларға байланысты дейді. Жанұяңыз жайлы айтып кетсеңіз. Анам бар, әкем бар. Алматыда емес негізінде, өзімде Алматыны кемеспін. Осы жаққа арман болып келгем, енді армандар орындалмады. Қазір осыға енді мәжбүр болып тұрмын осылай шығуға. Негізінде бәрін жеке айтып бергім келеді. Өйткені бәріне айта алмаймын, өзімді беттердімді бәріне көрсете алмаймын. Жалпы көп ақпаратты ашық айта алмаймын дейді. Ата-анам бар, олар алматылық емес, өзімде алматылық емеспін деп. Алматыға арманға қуып келіп едім, бірақ белгілі бір жағдайларға байланысты армандарым орындалмай қалды дейді. Және көп дүниелерді қазір эфирге ашық түрде айта алмаймын деп отыр. Жалпы дыбыс режиссеріне өтініш, кішкене микрофонның немесе колонкалардың дауысын көтересіз бе, Аружан естімей тұрған сияқты. Бір тағы ең маңызды сұрағымды қойып кетейін, е, сезімім тәуелсіз деп жіберіп жаттыңыз ғой, киім жіберіп жаттыңыз, оның мағынасы неде, қалай түсіндіресіз жалпы оны? Мағынасын бәрі түсінген шығар негізінде. Басқа жүрегім тордың ішінде тұрған жоқ. Сол себепті де соған байланысты осылай келіп отырмын. Бостан босқа жүрегім тордың ішінде болған жоқ дейсіз. Неге тордың ішінде? Бәлкім бұрын басқа қарым-қатынаста болдыңыз, бірақ соны аяқталмай жатып, Аружанға ғашық болып қалдыңыз ба? Қалай сонда? Жоқ, нақты былай тордың артында да болды десек, болатын шығар. Нақтысын айтсам, өзім айтып берермін. Нақтысын өзім айтып берем дейді сізге, Аружан. Бірақ бекерден бекер жүрек тордың астында тұрған жоқ. Тордың артында жүрегім тұрса да, сезімім тәуелсіз. Жүрегім тордың ішінде тұрса да, сезімім тәуелсіз. Негіз жалпы, қандай сұрақ қойсам да, ол жігіт жауап... Дұр жауап айтып жатқан жоқ қой, жеке өзіңе айтып беремін дегенде, ойымда ешқандай сұрақтар болып тұрған жоқ. Мен сұрақтар қойсам ондай болса. Әрине. Енді менде мүмкіндікте болған жоқ негізінде бақылайтын. Себебі өте қатал тәртіпте болдым. Қолдан келгенше көрдім, бірақ толықтай білмеймін Аружанды. Жіті бақылауға мүмкіндік болған жоқ па? Мүлдем болған жоқ. Менде бір сұрақ бар. Есіңде бе, Аружан, сенің үйіңе кәдімгідей бір шоқ гүлді қыстырып кеткен еді, және суретімен бірге келген еді. Және ол кезде де жаңағы тор ішіндегі жүректің логотипімен бірге келген еді. Сіз жібердіңіз, е? Мен жібердім. Сонда Аружанның қайда тұратынына дейін зерттедіңіз ба, не? Әрине, қызын алса неге зерттемеске, және де оны табуда өте қиын болған жоқ негізінде. Бірақ мен өзім бара алмадым. Мүмкіндігім болмады баратын. Бір інілерімді жібердім. Інілеріңіз жасап? Інілерім соны жасады. Мен енді негізінде осы мүмкіндік болып келіп жатырмын. Мүмкіндік қазір ғана туындаған сияқты? Осы бір-екі күнде ғана болды. Түсінікті. Жалпы осы жігіт екен, бірақ өзім емес, інілерім апарды дейді Аружан. Шошып кеттің, е, сол кезде? Қорқынышты болды әрине, е, өйткені
айтқандай ол романтичный емес болды мен менің көз қарасым бойынша. Жалпы кішігірім айтқаныңыз жанаспай тұрда құлағыма да мені бақылауға уақытыңыз болмады, бірақ мені аңдуға жетті бақылауға деді. Иә, жетті. Қалай сонда? Енді күнделікті бақылауға. Менде мүмкіндік болмаса да, сыртта әнелерім бар ғой. Әнелерім бәрін жасады. А, түсінгенім бойынша өзі кейбір кездері көре алмай қалса да, әнелері барлық ақпаратты жеткізіп тұрған сияқты ғой. Сондықтан хабардар, бірақ өзі көзімен көрмеген кездерде болды. Шымылдықты ашасың ба? Менің ойымша таңғалатын сияқтысың. Ашып көрейік. Ашып көрейік, ашылсын. Аружан, жаңа ғана шымылдықтың да қандай мағынасы бар деп сұрағанымды түсіндің ғой, шымылдық ашылды, бірақ толығымен жігітті сені білмей, мен көре алмай отырмын. Қорқып отырсың ба? Бір түрлі. Бір түрлі? Адам жемеймін. Адам жемеймін дейді. Енді негізінде бұлай жасап өте үлкен себептер бар. Себебі халықтың алдына өзімнің түрімді көрсетіп шыға алмаймын. Және де көрсетпеймін. Мүлдем. А қалай танысамыз? Қалай танысқанда осылай мүмкіндік болса танысып көрем. Егер жақсы болып жатса, белімді болып көруге дайынмын. Бірақ өміріме қатер тудыруы мүмкін. Сол себепті осылай ғана таныса аламын. Жалпы сізді эфирден көрсе, жалпы қауіп төнетіндей бір жағдайлар бар, е? Иә. Енді кездесуге бармайды ғой онда қыз сізбен. Әйтпесе кездесуге де, тамақ ішуге де маскамен барасың. Кездесуге де тек қана осы жерде кездессек болады. Кездесуге де шақырмаймын, себебі қыз бармайды деген ойдамын. Менің ойымша да қыз жеке кездесуге бармайтын сияқты, иә. Аружан, жоқ әлде барасың ба? Осындай кейіпімен. Енді ол орынсыз сұрақ, иә, әрине бармаймын. Өйткені үміткерлер келгенде де бір өзіңде нормальный үміткер келгенде күмән тудырады ғой әрбір адам. Аружанды бізде жібермегеніміз абзал, өйткені кіммен кездесейін деп отқан мысалға мен соны айтып отырмын ғой. Біз жіберейін деп тұрған біз жоқ. Сондықтан тек қана осында болады дейсіз бе кездесулер? Тек қана осында жасасақ, қыздың көңіліне шыға алсам, өзімді толықтай көрсетуге дайынмын. Ал қазірге көрсете алмаймын. Себебі менде үйде жатқан артық өмірім жоқ. Енді Аружан, менің ойымша сенің көкейіңде ең үлкен бір сұрақ тұрған сияқты. Жаңағы бостандықты шектеу мекемелерінде болдыңыз ба, жоқ па? Бәрі мүмкін. Бәрі мүмкін? Бәрі мүмкін. Бәрі мүмкін дейді енді. Аружан, егер шынымен сондай болса, бірақ енді өзі осында келіп отырғанына қарағанда енді жазасы өтілген жігіт болуы мүмкін. Бұл сен үшін мәселе ме? Өте ауыр сұрақ негізі. Егер де негізі мәселе, өйткені өзім осы күнге дейін түзі жүрген адаммын, ешкімге бір жаманшылығым жоқ дегендей. Мен де түзі жүрген. Енді гүл отырғызған үшін сізді отырғызбайды ғой енді.
өмірде бәрі мүмкін. Кезе өмірде неше түрлі нәрселер болады ғой, Аружан, күнәсіз адамдар да бар. Оны, мән жайын біліп барып, шешім шығару керек сияқты. Қорғанан, құрықтан айналам бәрі негізінде жете айтып беруге дайынмын. Маған сенсен. Бірақ енді жеке кездесулер болмайды. Студияда. Я шықпаймын да, онда жеке кездесулер. Осы жерге бәрдайым, 24-те жеті келіп болса, осы жерде жүр алам. 24-те жеті, мен жерде отырмаймын ғой сіз үшін. Таң атқаннан кеш батқанша күтуге дайынмын. Аружан қорқыңқырап қалған сияқты, сұрақтары да жоқ сияқты, қатысушылар да әйтеуір дірілдеп отыр бәрі мына жерде. Нұрәлі, Нұрәлі ең қайсар мінездісі Нұрәлі болып тұрған сияқты. Ассалаумағалейкум, бауырым, мына жақтамын да. Көрініп тұрмын ғой, қош келдің негізі. Сен алдындағы сыйлықтың барлығын жіберіп жүрген жігітсің ғой негізі. Өзің мойындадың. Есіңде болса, Нұрәлі байқап жүр дегенде хатты көрдік та, соны қандай ниетіңмен, қандай ойыңмен жаздың? Осындай, осы жерде бір әңгімелер болған. Сен беліне ұстады деген ба? Сол себепті қолымда жинап жүрсем болды. Сол әңгімелер болды, бірақ сен өзің негізі білмейсің, бірақ сөздеріңе өзіңе қарайтын болсаң, послухам дүйе келісті да сен? Мен теледидардан көргенмен жаздым. Қалай? Теледидардан көрдім соны. Теледидардан сен менің белінен ұстап тұрғанымды көрдің ба, или қалай? Сен соны мойындап айттың ғой, эфирде сондай жағдай болды деп, әлде сөзіне жауап бере алмайсың ба? Сен даусыңа базар жоқ негізі, гүр-гүр етіп тұр ғой, даусың базар жоқ, гүр-гүр етіп тұр, бірақ дұрыс естілмейді да маған қарай. Сен өз көзіңмен көрген нәрсеңмен айтасың ба, негізі еле естіген нәрсеңмен жүресің ба? Мен өз аузымнан естідім сенің, әлде сенің аузың біреудің аузы ма? Өз аузыңа жауап бере аласың? Жоқ, мен всегда айтам, мен всегда айтам, маған қандай жала жабылсын, қандай әңгіме болсын, мен всегда айтам. Иә, дәл солай. А что, не сіздің мен мында саған жала жапқандай айтып жатсың ғой? Жоқ, ол еш нәрсе, дәлел еш нәрсе шыққан жоқ, вот именно. Мен оны қанша өшіре талап етсек те ондай нәрсе болған жоқ. Бірақ менде әрекетте болған жоқ қой мына жігіттің тарапынан. Тек қана жиналып жүр деген сияқты. Жоқ, жоқ, бір ғана сұрақты. Не үшін жаздың? Дәл солай болған кезде сен не істей аласың? Қандай мақсатың бар негізі? Мен істесем, сен оны көрмей ақ қой. Мен оны бармай ақ қояйын. Қалай сонда? Сен бірдеңе істесең, мен оны көрмей ақ қоюым керек па идея? Көрмей ақ қой, көргенде өкініп қаласың. Сен даже түріңді көрмей жатырмыз қой, біз білейік. Сен келдің, бірақ сенің түріңді көрмей жатырмыз біз. Сен сол істейді екен деп біз қарап отырамыз осы жерде. Біз де бармыз осы жерде. Бәріміз бірге тұрамыз. Ау, ау. Бәрі бірге келіңдер. Не дейді мынау? Кішке дәшпейді. Негізі құлақтарын жуасыңдар ма? Құлақтарың жуасыңдар ма дейді. Бәрі тұрып басқа аштыңыз ба? Шайсай кішкене. Дауысың ашу естіліп тұрған жоқ. Сен сосын бар ғой, бүйтіп жазардың алдында бар ғой негізі. Нақты айғаққа жетіп, көзің жеткізіп, ана мына жақта жүрген практикаларыңа сенбей, сосын бірақ бара жаз. Сен есімің кім? Тәттібек. Тәттібек? Сен ана баланың кімісің? Сен кімсің? Аружанға, дәл қазір. Сен Алмас емессің? Ендігіммін. Жай айттың ғой, уақытша Алмас бола тұрайын деп. Уақытша сен сонда сен уақытша жүресің ба сөйтіп? Так, бүгін мен Алмаспын. Так, ертең кездесіп келемін. Бекболат боламын ғой, походу. Бекболатпын деп отырасың ба? Күшті есім. Конкретно айтсай сен. Күшті есім Бекболат деген. Күшті есім Бекболат деген. Жарайды. Сұрақ бар ма? Сұрақ нақты. Мына жігітті танып отқан сияқтымын да, өзің дауысыңнан қазірші бүйтіп әрең естіп отырмын да. Сен мені танисың ба, брат? Жұмысың ба? Жоқ, сен мені танисың ба просто? Танымаймын. Жұлдызсың ба деймін. Сен мені танисың ба деген сұрақты ақбота түсінбей отыр. Бар ма бір өзіңнің сұрақты? Жоқ, дауысы, өзінің дауысын естіп отырмын да, мен мына жігіт танитын сияқтымын. Жоқ, мына жігіт мен танимын. Кеше Даниярдың маған бәрі хабарласады, мені бәрі шақырады деп. Сен мені танисың ба деген сұрақтар сол төркіннен сияқты. Мен, брат, танимын сен. Сен жазықсыз адамсың, мен сені танимын. Жаның шығарам. Рамазан. Ассалаумағалейкум, бауырым. Ассалаумағалейкум. Мына жерде енді өз түріңді көрсетпейтін болсаң, танысуға келдің ғой. Не үшін келдің, сонда өз түрің көрсетпейтін болсаң сен? Кездесулер болады, дұрыс па? Сол кезде көрсету керек болады.
Мен жауап айттым ғой, кездесуге осы жерде кездессек болады. Қалай кездесесің бұл жерде? Өміріме кесір тиіп кетуі мүмкін. Бұл жерде қалай кездесесің? Ашық сырласпайсыңдар ма өздерің? Сырласу кафесіне барып қолатын шығармыз бәлкім. Дәл осылай отырасың ба? Дәл осылай отырамын. Менің бір сұрағым бар, жарайды, мына жерде қатысушылар өздеріне келе алмай жатыр ғой. Сіз бұрын маскасыз жаңағы өз атыңызды, есіміңізді, түріңізді жасырмай, Аружанмен таныстыңыз ба, танисыз ба? Бәлкім Аружан сізді танитын шығар. Бұл сұрақтың жауабын жарнамадан кейін білеміз. Бәлкім Аружан бір дұрыс сұрақтар мен сөздер тауып, масканы бүгін ашатын мүмкіндік бола ма, жоқ па? Жарнамадан кейін алыстамаңыздар. Студиямызда өте ерекше үміткер Аружанды таңдап келді. Сұрақ қойсақ, бас бостандығын айыру мекемелерінде болғанмын мүмкін деп, не я, не жоқ деп айтып тұрған жоқ, бірақ Аружанның қорқып отқаны белгілі. Бетпердемді шешпеймін дейді, сыртта Аружанмен кездеспейді әрине, оған өзімізде рұқсат бермейміз, Аружанның өзі де бармайды, бірақ таныстықтар рұқсат етсе Аружан осы студияда жалғасса екен деп отыр үміткеріміз. Қалай жалғасар екен Аружан? Қандай сезімде отырсың? Сұрақтарың болса қоя ғой. Жалпы сіз өмірде де сөйтіп маскамен тығылып жүресіз ба? Кәдігі маскамен бүйтіп қарап, иә дегенде қорқынышты екен, мен қазір байқап отырмын. Жалпы мен айтам да, мен ұрлық қылған күн ай жарық болыпты демекші, бір қысымым көтерілмеді, мына жерде ұрыс болып кетті, арай әлі жылап жатыр, мына жерде үміткер келіп отыр бізді қорқытып. Жаңағы сұрақты қойдым ғой, Аружан сізді өмірде бетпердесіз, қарапайым қалпыңызда көрді ме, бұрын таныссыздар ма, жоқ әлде тек қана теледидардан көрдіңіз бе Аружанды? Негізі таныспыз, бұрын көрген. Бұрын көрген Аружан сізді? Жақсы таныспыз. Жақсы таныссың? Иә. Жақсы таныссың екенсің Аружан. Сондай таныстарың болып па еді жалпы? Молодец. Аружан, сенің жақсы таныс дейді. Бәлкім сол жігіттің тарапынан мен жақсы танитын шығар, бірақ мен ондай... Біз араласқанбыз негізінде, дос болып, таныспыз. Қазір сол жағдайларға байланысты осылай келіп отырмын. Негізінде бетпердем шешсем танисың. Айтып отыр ғой, қауіпті деп. Қауіпті деп айтып отыр ғой. Жалпы Аружан, енді таныстардың біреуіне құсатып отырсың ба деп сұрақ қойғым келіп отыр, бірақ байқап отырмын. Үміткер Мырза дейінші, өтірге есіміңізді атамай қойық. Мойныңызда бір ақаулықтар бар ма? Неге бүйтіп қисайып отырсыз? Жоқ, өзіме солай отырамын әлі. Жалпы қауіпті... Негізі сұрағым келді. Жақсы негізінде. Өйткені бір түрлі отырсыз да, бір... Өзіме осылай ыңғайлы отырған. Әдет болып қалған. Болашақта енді жалғасса айта алмаймын да, оны бәлкім жалғасып жатса, бәлкім біз таныс болып жатсақ, сіз өмірде енді тығылып жүресіз, бетперде киіп дегендей, сонда мен де өмір бақи сөйтіп тығылып жүремін ба, мен де бетперде кием ба деген бір біртүрлі болса да сондайса. Бұл мәселенің бәрі шешіледі уақыты келе. Мәңгілік емес, аздаған уақыттар алды. Жады, қарап отырды, мен де бетперде тағам ба, мен де осылай жүрем бе деп. Бұл негізі бүгін таңдаған образы жаңағы кальмар ойынындағы не ғой? Сен онда кальмар ойынындағы жасыл спортивка келіп жүресің? Жоқ, бұл кальмар ойыны емес. Ана бір басқа сериалдікі. А, бұл басқа ғой, иә, қағаз үйі, иә, енді танып отырмын, иә, сарбазыр. Аружан айтатын болсам, сырласса, танисың негізінде, ойындама ешқандай жаңа іс-әрекет болмайды мен жақтан. Ол болатын болса, үйіңді де білем, пәтеріңді де білем, қалай қайтатыныңды да білем.
оның бәрі болар еді. Осы жерде келіп, қанша қиын жағдай болса да таныс көрейін дедім тағы да. Қағаз үйі деген сериал бойынша жалпы ұрлық жасамаушы меді ол киноның нелері, кейіпкерлері. Сіз сол себептен ана жаққа түскен жоқсыз ба деп сұрағым деп отырды? Жоқ, ұрлыққа қатысым жоқ. А, ұрлыққа қатысыңыз жоқ? Жоқ. Мұна неге мынандай образ таңдап келді деп сұрағанмын ғой жалпы. Уф, қандай сұрақ қоятынында кәдімгідей қиналып қалады екенсің, мына жерде. Ильяс, не болды? Иә, жалпы ұрлыққа қатысым жоқ дейді ғой, примерно митингқа шыққан жоқсыз ба, лаңкес емессіз ба деген сұрағым туындап тұр енді. Одан кейін жарайды, осы жерге келіп отырсыз, осы 2-3 айдан бері сыйлықтарды беріп отырсыз. Енді өзіңіздің нақты болашаққа деген бағдарламаңыз бар азамат ретінде сізді көріп отырмын. Барлығы жақсы болса, қанша айдың ішінде примерно үйленуге дайынсыз? Өйткені істеген қадамдарыңыз нақты-нақтыдан да рас-рас тақ-тақ-тақ-тақ деп әңгімеңізде сондай нақты отыр. И мен ойымша примерно андай жігіттерге ұқсап отыр да, примерно мен танысам, екі аптада үйленіп кетем деген жігіттер болады ғой. Соңғы сұрақ отырым. Сізге сұрақ. Енді қыздың сезімін ашсақ, бәрі жігіттің қолында. Бірақ бір екі айда керек болса үйленіп кетуге дайынмын. Қандай күшті. Бір екі айда дейді, иә. Қызықты екен. Жалпы сіз енді Аружанды айтып отырсыз ғой, қайда баратынын, қалай жүретінін білем, қайда тұратынын білем, қай жерден өтетінін білем деп, соның бәрін кәдімгідей зерттеп келген сияқтысыз, иә? Және жаңа ғана енді бұл тек қана сондай аңды жұмыстар ма, жалпы басқа жерден аңдыған жоқсыз ба Аружанды? Мысалы, қайда барып, кіммен араласады, қайда тамақтанады, кіммен жүреді? Ондай жағдайларда болған негізінде, бірақ жеке мен өзім аңдай алмадым толықтай. Сеніп айттым, ол әнелерімді жібердім. Өзімде қиын жағдайлар болғаннан кейін ары бері жүруге кішкене қиындықтар болды. Неге сұрап отырмын? Өйткені жаңағы бізге ұсыныс тастаған кезде жалпы Аружанның Маликамен тамақтанып отырған бір жерінен түскен сурет көрсеттіңіз де. Сонда неге жақындап келмедіңіз деген сұрақ қой. Ол сіз емес, ә, түсірген? Ол мен емес, ол басқа інілерім. А, інілеріңіз аңдып жүрді демек, иә. Кенже. Менде мынадай сұрақ. Енді келіп отырсыз, сонау енді батылдық танытып деген енді белгілі, бірақ қыздың жаңағы психикасын құртып аламын ау, жүрегін ауыртып қоямын ау деген сияқты осындай әрекеттеріңізбен соны ойладыңыз ба кішкене? Өйткені кез келген қыз баласының жүрегін әзік келеді, ол кейін қалай ұйықтайды, ол қалай жүреді, қалай тұрады деген сияқты, соны кішкене ойладыңыз ба? Негізінде бүгін азаннан бері осы жерде отырмын, эфирді толықтай көріп отырмын. Екеуміз онда бірдей адам боламыз ғой, сен де кішкене қызарып жатып қоясың, шошытып қоясың, мен де сондай болып қалайын деп тұрмын онан да. Бірақ менің ондай арам жаман ойым жоқ. Мен мәжбүр болғаннан кейін осылай келіп отырмын, еріккеннен емес. Иә, сіз сияқты еріккеннен емес, мен бұл жерде мақсатпен келіп отырмын дейді, бірақ енді қызды сіз де жылаттыңыз, енді мен де кішкене қинайын енді. Бірақ таныстық жақсы болып жатса, бетпердені ашуға дайынсыз, иә? Әрине, беттерден ашуға дайынмын, және айттым жаңа, бұны мәңгілік тағы жүрмеймін, шешіліп жатыр мәселелер, уақыт керек. Сафин. Менде Аружанға сұрақ, вообще жалпы Аружанындай балалар бар ғой, папанятиям жүреді, по-черному жүретін балаларға вообще көзқарасың қандай сенде? Негізі енді айтып жатыр ғой, таныспыз деп, өйткені өзімнің өмірімде ондай жігіттер болмаған, таныстарымда болмаған. Маған кәдімгідей нормальный, серьезный, статный, солидный жігіттер ұнайды. Бұл жігіт ондай емес деп кімайды? Жоқ, енді жоқ сұрақ қойды ғой, папанятиям жүретін жігіттер ұнай ма дегенде. Ұнамайды дейді, иә? Керемет, керемет. Түсінікті. Ильяс сұрап жатыр, мүгедек емессіз. Иә, мүгедек емессіз ба? Жоқ, ондай ештеңе жоқ. Просто айтайын, жоқ андай. Енді ренжімеңіз, енді сыртқы сырт келбетіне қарап сұрап жатқан интересім ғой. Жоқ, мүгедек болса кейін машине, үй алсаңыз налог төлемейсіз деген бір жақсы не бар аржы? Рахмет. Малика. Енді маған
Мұқағали, мен сұрағымның өзіде кімдікіне, кенженің сұрағына кішкене құсас. Өйткені сіз бір рет қорқытып алдыңыз, қызды кәдімгідей, ана қорқынышты суреттеріңізбен, сыйлықтарыңызбен, кәдімгідей аружанмен жақсы арасам деп айттым ғой, сөйлеген кезде қорқып жүрмін, может, шынмен келіп бір нәрсе істеп кетсе екен деген сияқты әңгімелер болды да екеуміздің арамызда. Сол сияқты енді қазір осы кейпіңізбен шығып, және де сыртта таныспаймын деп аружанды өзіңізден жақын танысып, маскаңызды шешен емес, вообще өзіңізден алшақтатып алмайсыз ба аружанды? Ол бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, соңғы ара қатынасыңыз болды ма сіз? Бұрын соңды қызбен жүріп кетіңіз. Енді адам өзі таныса алмай жүрсе жеке ара қатынас қайдан болсын? Жауап бере кетейін. Енді мен қорқыту үшін жасаған жоқпын бұның бәрін. Мен танысқым келді, қыздың көңілін аулағым келді, сол себепті солай жасадым. Ал менен қорқып қалатын болса, мен айттым ол жаны, дабыл ходты білем негізінде, қайда тұрады, кіммен араласады, сенмен қандай тамақ жерге барады, қай жерге барады. Сен маған айтып отырсың ба негізі? Жоқ, сен қатысы жоқ, ұйықтайын бір. Ұйықтатайын ба, Әли? Жоқ, Аружан, жалпы сен өзің үлкен жігіттермен араласып па едің? Араласың ба өзің үлкен жігіттермен? Жоқ, мен. Әли, жақын араластық кішкентай кезден бері деді. Жоқ. Не істейірсің бұл дұрында? Жоқ, сен жалпы негіз қандай мақсатпен келдің әзірге? Мен қызбен танысуға келдім. Танысқан кезде адам деген мен, бай, ақылды ой санасы түзу адам маскасын шешіп, как положен күлмен келіп бейді. Қалайсың Аружан, мен сенімен танысуға келдім. Енді оны түсіндіріп жатыр ғой Нұрлан бағанадан бері. Менің мынандай бір сұрағым бар. Алып қашуға қалай қарайсыз? Мәссаған. Жоқ, ондайға жоқпын. Жоқ. Ал егер Аружан жоқ десе, сіз жалпы, менде талай адамдар бар ғой, мен тек қана танысып көрсем деп келем деп. Кейбіреулер айтады, көнсең де көнбесең де мендіксің деген сияқты. Сіздікі қайсысы? Жоқ, ондай жоқ, көнсең де көнбесең де мендіксің деген. Енді жігіт боласа, қыздың жүрегін жаулай алу менің қолымда. Бар, іс-әрекетті жасап көремін. Ал қыз жоқ деп тұрса, күш көрсетпеймін. Енді алып қашу деген дәстүр ғой. Күш көрсету ма? Ол дәстүр келісімен негізінде рұқсат та ғой. Ал былай машинаның багажына салып алып қашу деген жоқ ондай. Жоқ, бола ма сұрауға? Ондай болмайды дейді ғой. Бірінші, жасы 23-те не бәрі? Сотталдым дейді да? Ол бізде. Мүмкін дедім. Жоқ, мүмкін десең сен сотталмасаң сотталмадым деп айтасың ғой конкретно. Мүмкін дедім. Енді қара, сен Аружанға не бет пердем шешпеймін дейсің, сонда қалай көрісіп, қалай сөйлесейін деп отырсың? Осы жерде сендер не тыңдап отырсыңдар? Бағанадан бері сен жаңағы ұйықтап отыр ғой. Шайып отыр емес, жоқ, серьезно айтамын, сен бетіңді ашпасаң қалай сенімен сөйлеседі ол? Осы жерде жеке кездесуге бармаймыз, осы жерде тек қана тілдесеміз деп отыр. Міне қазір қалай сөйлесіп отыр, тек қана осылай сөйлесіп. Бетін шешеді бірақ, иә? Мүмкін дейді, егер жалғасып жатса. Не деген жұмбақ адам? Қайдан жүрсің жалпы? Жоқ, не деген жұмбақ адам деймін да? Сен мені танисың ғой негізінде. Және өзің солай айтты ғой. Өзің айттың ғой танысың. Иә, просто Құдай сақтасын, ертең Аружанға бірдеңе, ертең Аружанға бірдеңе болып қалады. Ертең Аружанға бірдеңе болып қалатын болса, мен сені 1000 мен алып кетем, отвечаю. 1000 мен? Иә. 2446 мың. Бәрі әйтеуір кәдімгідей белсеніп жатыр шеттерінен. Алып қашуға қарсысыз. Бұрын отбасылы болдыңыз ба? Жоқ, отбасылы болған жоқпын. Отбасылы болған балаларыңыз да жоқ, иә? Жоқ. Жаңағы атаған жасыңыз шынайы жас па, жоқ әлде ол да құпия ма? Ол да құпия бола берсін. Мен айттым ғой, бәсе мен байқап отырмын да, бір белгілі бір жасты айта салған сияқты, негізгі жасыңыз басқаша, иә? Басқаша. Мен сұрақ қойсам болады ма? Аружан жалпы жаңа айтып жатыр ғой, мен абақтыда отыруым да мүмкін деген сияқты. Сенің жалпы көзқарасың қалай, сен болашақты ондай адаммен елестеп аласың ба, жүре аласың ба деген сияқты? Yeah.
негізі түрлі жағдайлар болады. Ошыны мен де, егер де сөйлесіп, сырласып, ол адам кінәлі емес болып шықса, білмей. Мен айта кетейін, негізінде болашақта не боларын ешкім білмейді. Қазір бір минуттай не боларын да ешкім білмейді. Сол себепті бір жамандық жасаған адам тағы да қайталайды деген заң жоқ. Үміткер мырза, жарайды, енді бүгіндікке келдіңіз, таныстыңыз деп те айта алмаймын, енді өйткені есіміңізде анық емес, жасыңызда анық емес, тарихыңызда анық емес. Бір түсінгеніміз, алып қашуға қарсысыз, бұрын отбасылы болған жоқсыз, және балаларыңызда жоқ. Одан басқа жаңағы жұмыс істемейсіз, жұмыс істеу қауіпті, бетіңізді де көрсету қауіпті. Білген осы бес ақпарат. Осы бес ақпарат келесі кездесуге жеткіліксіз болса не істейміз? Негізінде Аружан ары қарай танысып көрем десе, мен толығырақ ақпараттарды айтуға дайынмын. Және де Аружанның көзі жетіп мені танитынына. Дейді, сен мені танисың, бірақ кім екеніме көзің жетеді, егер жалғастырсан, дейді. Аружан, мәселе осындай, нақтылай кетейін, сіз жеке кездесуге бармайсыз, Аружан. Тек қана осы студияда, осы орындықтарда ғана тілдесесіз. Дұрыс қой, егер танысықты жалғастыратын болсаңыз. Данияр, қандай сұрағым бар? Мен де үміткерге мынандай сұрақ. Вообще, жалпы, қайда қызмет атқарасын, ақшаны қайдан табасын өмірде? Мен негізінде айттым ғой, мүмкіндігім болғанда осы бір-екі ақ күн болды деп. Оған дейін мүлдем мүмкіндік болмады менде. Одан дейін вообще немен айналысқасын? Өмірге жаңа туғандай болдым. Оған дейін Алматыға арман қуып келгем. Арманым өкінішке орай орындалған жоқ. Қай қаладан келдіңіз? Алматыға арман қуып келіпсіз ғой, сол келген қалаңыз қай қала? Қай жердің тумасысыз жалпы? Туған жерімді білсеңдер, мәселен бәрі шешіліп кете ме? Жоқ, енді сұраққа нақтылай жауап бере кетсеңіз. Қазақстан ғой енді туған жер, солай ма? Мүмкін Ақтөбе шығар, ә? Мүмкін Ақтөбе болу мүмкін, себебі Аружан мен бала кезден негізі таныс болғанбыз. Бала кезде? Оф, Аружан, ескі таныстарыңның бәрін бұлай ойыңда ақтарып жатсың ба? Менде мынандай бір қызық сұрақ бар. Қазір жарайды, Аружан таныстық жалғасады десе, сіз қайтадан кетіп қаласыз ба, жоқ әлде сырласу кафесіне барамыз ба? Баруға болады. Баруға болады, дейді. Аружан, жарайды, енді құпия жігіттің құпиясын ақтара бергеннен енді білмеймін. Мүмкін сырласу бөлмесі кафесінде бұдан да артық ақпаратты жеке өзіне айтатын шығар. Мүмкін енді танитын шығарсың. Бұл сенің шешім шығаруыңа көмек болатын шығар. Барасың ба, жоқ әлде? Негізі шынымен де бір қорқынышты жағдай болып жатыр, бірақ танимын деп жатыр, өмір жайлы дым айтқан жоқ. Егер де қазір ғана кездесу болса... Осы жерде, мына жерде? Біздің көз алдымызда, иә. Шынымен де өмір баяны қазір айтады ғой, ком в горле. Солай болып тұрды өзіме. Бір жағынан қызық, бір жағынан қорқынышты. Қорқытпа. Сөз беремін. Уже қорқытып тастадыңыз ғой. Негізі... Мұнымен келеді. Сырласып көрек қазір. Сырласып көрек, ендіше сырласу кафесіне ғана, мұна жерге ғана шығарып салайық. Сізге жүруге көмек қажет пе, өзіңіз жүрласыз ғой? Көмектесіп жүрсе. Жарайды, ендіше шығарып салайық, келіңіздер. Енді Камила сырласу кафесінен көзін алмай қарап отыр. Не болады екен деп. Білмеймін, бәлкім енді
әзіл ретінде ұйымдастырған шығар, бәлкім шынайы да өмірі құпияға толы жігіт шығар. Бірақ мына костюмнің ішінде кәдімгі адам ғой, иә, өйткені мен қабылдай алмай отырмын да, әлгідей бір құбыжық отырған сияқты сол костюмнің ішінде, бірақ қарапайым адам ғой, көз алдымызда отыр. Көреміз енді қалай жалғасар екен, қызық.